Bir күні біз Қазанға, Рубинге қарсы ойнауға аттандық. Чемпиондар лигасы. Барлық шабуылшылар жарақат алып қалған. Милита жоқ, Самуэль Это жоқ. Басқа амал қалмады, Балотеллиді негізгі шабуылшы ретінде шығардым. Ой, Аллай, міне басталды. Осы бала бірдеңе білдірмесе деп едім. Сары қағаз алды. Үзілістегі 15 минуттың 14 минутын Мариомен сөйлесуге арнадым. Марио, сен менің жалғыз шабуылшымсың. Екінші таймда ешкімге тиіспе. Бір сары қағаз алсаң алаңнан қуыласың. Допсыз ойнама. Провокацияға ерме. Тыныш жүр. Тек гол соқ. Жарайды, Жозе ағай. 46 минутта қызыл карточка. 15 минуттық үгіттің еш пайдасы болмады. Тоңдырып тастаған өткен күнім. Интердегі Балотеллимен өткен уақытым, бұл драма емес, нағыз комедия еді. Тағы да осындай қазақша комикстер көргілеріңіз келсе, лайк басып каналға тіркеле кетіңіздер. Бұл Жозе ағаларыңның өтініші болсын. Пікірге осы оқиға туралы не ойлайтындарыңды жазыңдар. Менің орнымда болсаңдар сендер не істер едіңдер?